Қазақстан халқы, қазағым, осылай мал өлімінде өліп кете береміз бе енді? Қойда бауыздағанда тұяқ серпеді ғой. Онсыз да 30 жыл бойы етеге сенумен келдік. Енді қарсылықсыз өле береміз бе мал өлімінде? Оянайық ағайын, ойланайық. Атамамыздың ғасырлар бойы қорғап келген жері онсыз да сатылып бітуге айналды. Мына билік жер байлығымызбен қоса бірге сатып атыр. Өзекті жанға бір өлім. Өлсек те адамға құсап өлейік. Болашағымызды, ертеңгі ұрпағымызды ойлайық. Жауыздар өзімізді қойып, балаларымызға ауыз салып жатыр. Ертең кезекте немерелер, одан кейін шөбере. Сөйтіп тұқымымызды құртпақшы. Ертеңгі күнгі жауапкершілікті ойланайық, халқым. Ата-баба аруақтарының алдында, келешек ұрпақтың алдында жауап беретінімізді ұмытпайық. Қазір қарсы тұрмасақ, сатқындық та, жауыздық та біздің келісімізбен болатын ұмытпайық. Ұрпағымыздың қарғысына ұшырамайық. Әрине, ешкім оны қаламайды. Сондықтан да барлығымыз бір адамдай болып, мәжбүрлі вакцинаға жоқ дейді.